Ақтауда оқушылар арасында робототехникадан фёрст чемпионаттың облыстық кезеңі басталды. Дарындылар додасына 40-тан астам команда қатысып жатыр. Джохай Скул мектебінде өтіп жатқан жас өнертапқыштар сайысы туралы әріптесім баяндайды. Ақтаудағы робототехника чемпионаты Джу Хай Скул мектебінде өтіп жатыр. Өйткені мектеп сапалы білім берумен қатар балалардың шығармашылық дамуына ден қояды. Мектепте 7-9 сынып оқушылары үшін арнайы робототехника сыныбы бар. Қазіргі таңда бізде 500-ге жуық оқушы оқып жатыр. Мектебімізде қазір 4 направление бойынша үйірмелер бар деп айтамыз. Жаңа айтып отқандай, бірінші IT саласы, оның ішінде робототехника, программирование деген бойынша үйірме сыныптары бар. Сонымен қатар спорт секциялары бар. Сонымен қатар бізде оқушылардың шығармашылық несінде хоббиларын дамытуға медиа саласы бойынша да қазір қолға алып жатыр. Медиа клуб дегенде сонымен қатар олардың балаларда жалпы өзін көрсете алатын дебат, театральный үйірмелер деген секілді қазір біздің мектебімізде функционер етіп жатыр. Чемпионат бірнеше категория бойынша өтіп жатыр. 10 жасқа дейінгі балалар лего бөлшектерінен модельдер құрастырып, ал 16 жасқа дейінгі жеткіншектер роботтарды жобалап, құрастырып, нақты тапсырмаларды орындап, ғылыми мәселелерді зерттеген. Ұйымдастырушылар жас өнертапқыштарды қолдап, олардың жобаларын дамытуды көздейді. Маңызды мақсаттардың бірі осыны мектеп деңгейінде қолдау мәселесі болды бізде. Сондықтан біз осыны қолдап жатырмыз. Маңғыстау өңіріне Алматыдан басқа командаларды шақырып, именно обмен опытым жасау үшін. Чемпионатқа қатысушы командалардың бірі Джу Роботикс. 4 оқушыдан құрылған команда Ота Клиник жобасы ұсынды. Бұл құрылғы теңіз түбіндегі суды сүзгіден өткізіп, тазалауға арналған. Сол арқылы теңіз түбіндегі тіршілікті сақтаймыз дейді оқушылар. Бұл робот су астындағы суды фильтрлайды. Қазіргі судың ластығы өте жоғары, мұнай, әртүрлі антиоксиданттар төгіліп жатыр бостан босқа. Соны тазалап, су астындағы балықтардың өсуіне жақсы әсерін тигізеді. Сайысты өткізуші мектеп ұжымы шараны ұйымдастыруға еріктілерді тартқан. Олар осы жарыстың мүлтіксіз өтуіне атсалысып, өздеріне жаңа орта тапқан. Іс-шара өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Өзіміздің қатарластар және де өзіміздің кіші оқушылардың барлығы жақсы дайындықпен келген. Біздің мектептің де командаларда осал емес. Бұрыннан волонтер болып жүрген оқушымын. Мысалға волонтер болып жүрсең, әркімге көмектесесің, жақсылық жасайсың. Соның бәрі адамға пайдалы. 2 күн бойы өздері әзірлеген робототехниканы қазылар алдында қорғап шыққан жастардың үздіктері батыс аймақтық чемпионатқа жолдамалды. Ал ол жақтан үздік шыққандары республикалық кезеңде бақсынайды. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Дидар.